Тұлпар мініп туалған ұлттық жобасын қолдау мақсатындағы Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын мемлекеттік қызметкер Есенбек Мұсабековтің шаңырағынан қабыл алып, белгілі тележүргізуші Зейін Әліпбек ағамыздың отбасына және бауырымыз Ахметов Ержанның отбасына жолдаймыз. Әуеге қарап есінеп, ием бе деп кісінеп. Жау екенін білген соң шекесінен қарады. Кіндігінен жарады, құйрығын сыртқа салады, қайта айналып көк бесті шаһарға қарап жөнелді. Жалғаса қуған үшеуі қайтара алмай қалады. Қандай заман болар деп, Қарлыға сұлу налыды. Барса, барса, көк ат деп, басын қосылып үшеуі бір төбеге барады.